Маңғыстау облысы және Ақтау қаласы тұрғындары мен қонақтары ағымдағы жылдың 23 тамыз 9 қыркүйек арасында «Абайлаңыз, балалар» жедел профилактикалық іс-шарасы өткізілуде. Іс-шараның мақсаты балалармен болатын жол-көлік оқиғаларын алдын алу және болдырмау. Құрметті ата-аналар, көлік басқару кезінде балаларға арналған арнайы креслоларды пайдалану талаптарына ескерулеріңізді сұраймын. Қазақстан Республикасының заңнамасына сәйкес 12 жасқа дейінгі балаларды арнайы креслоларды пайдалану арқылы тасымалдау керектігін естеріңізге саламыз.